Бүгін Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайынан ұзақ үзілістен кейін алғашқы рейс ұшады. Қазір Нұрсұлтан Алматы бағытында ұшатын ұшаққа жолаушыларды тіркеу отырғызу жүріп жатыр. Әуежайдан студиямен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Гүлзия Нақыпқызы мән-жайды баяндап бермек. Гүлзия, қайырлы күн. Әуежайда адам қарасы көп пе? Жалпы қандай өзгерістер бар? Рахмет, Марал, қайырлы күн. Иә, біз Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайындамыз. Бұл жерде өзгеріс көп деп айтуға болады. Өзгерістен бұрын тексеріс көп деген дұрыс болар. Себебі әуежай маңына медициналық маскасыз және қолғапсыз кіргізбейді. Біздің бұқаралық ақпарат құралдарының өзін тексерістен өткізіп барып кіргізді. Бұл әуежайда сақтауы керек сақтық шаралары екен. Кіреберістен дене қызуын өлшейді барлық жолаушылардың. Бүгін Нұрсұлтан Алматы бағытында алғашқы ұшақтың ұшатынын білесіздер. Ол бір айдан кейінгі үзілістен кейін алғашқы ұшақ болады. Себебі бір ай бойы біздің Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайынан ешқандай ұшақтар ұшқан жоқ болатын. Бүгін алғашқы рейс, оған барлық борт толық отырмайды, себебі 50% ғана билеттің сатылады, себебі бір адамнан орын тастап отырады, оның барлығы карантин режимінде сақтауы керек міндетті шарттар. Біздің көргеніміз Алматы бағытында ұшатын жолаушыларды тексерістен өткізді, әуежай алаңынан олардың дене қызуларын өлшеді және де тиісті қағаздарын, қағаздың ішінде медициналық анықтама болу керек. Ол анықтама коронавирусқа тест тапсырады, тесттің нәтижесін міндетті түрде алып келу керек. Қазір тест тапсыру міндетті және бұл ақылы түрде жүргізіледі. Бұл ақылы түрде жүргізілетін тестке бірнеше жолаушының наразылығында естедік. Соның ішінде мәжіліс депутаты Ирина Смирнова да бар. Сол кісінің сұхбатына қазір кезек берейік. Алматыға туыстарыма бара жатырмын. Коронавирусқа тест керек деген соң, әрине мен де карантин талабын орындап тест тапсырдым. Айта кетейін, бағасы өте қымбат. 20 мың теңге төледім. Оны кез келген адамның қалтасы көтере бермейді ғой. Тегін жасаса да болар еді деп ойлаймын. Мәселен, мен өмір бойы салық төлеп келе жатырмын. Тегін тест тапсыруға лайық шығармын. Ал билет бағасын айтар болсам, барарға 30 мыңға, қайтарға 24 мың теңгеге алдым. Және де әуежайдың ішінде арақашықтық сақталу керек. Бұл жерлерде барлығы көрсетілген, адамдар 1,5 метр алыстыру керек бір-бірінен. Және де әуежайға барлық қызметкер жұмысқа қосылмаған. Бүгін 40-тан аса жұмысшы жұмыс жасап жатыр. Жалпы 170-ден аса адам осы кезеңде жұмысқа қосылады деп күтілуде. Және де арнайы ленталармен қоршалған, ленталардан асып жан жаққа аэропорт әуежай ішінде жүруге болмайды. Себебі оның барлығы сақтық шаралары. Марал, әзіргі сағатқа менде бар ақпарат осы. Сөз кезегі өзіңізде, сұрақ болса мен жауап беруге дайынмын. Рахмет, Гүлзия. Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайынан келе байланыста болған әріптесім Гүлзия.